Армысыздар, Ербесілі компаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа бүгін хабарымызда. Шарықтау шегі әлі алда. Аймағымызда шегірткелердің жаппай таралуы бір жылдан кейін күтіледі. Экология министрлігінің жетекшілігімен құрылған комиссия Кариковкадағы кеуіп кеткен тұз көліне барды. Суы аптап ыстыққа байланысты азайған. Балаларымыз есейіп кетті. Гагарин көшесіндегі нөмірі 81-ші үй тұрғындары 13 жыл балалар алаң күтуде. Рядом дома там понастроили этих наши дети вот сейчас отсюда ходят туда играть. А ведь дом большущий, детей много. Мәдениет бөлімінде қала күнімен құттықтайтын қазақстандық эстрада жұлдыздарының тізімін жариялады. Баянауыл аумағында шегірткенің үйірлі, зиянды түрлері табылды. Аумақта уақытында улау жұмыстары жүргізілген. Аталмыш жәндіктердің жаппай көбеюі келер жылы болмақ. Бұл туралы облыс әкімдігінде аппараттық жиында белгілі болды. Кездесу барысында өңірдегі әлеуметтік-экономикалық даму жобалары да сөз болды. Аймақ басшысы мердігерлердің жұмысын сынға алды. Өңіріміздегі әлеуметтік маңызы бар жобалар бойынша қиындықтар негізінен мектеп құрылыстары мен су құбырын орнатуға қатысты кездеседі. Бұл туралы аппараттық жиында облыс әкімі Асайын Байханов мәлім етті. Баянауылдағы Күркелі ауылында салынып жатқан су құбырының, Қараоба ауылындағы дене шынықтыру сауықтыру кешенінің, Сычевка ауылындағы мектеп құрылысының кеседен артта қалғаны бұған дәлел. Сонымен қатар Павлодар қаласындағы жолдарды орташа жөндеу бойынша міндеттемелердің бекітілмей жұмыстарға қатысты келісімдерді тіркелмегендігі де бұл бағытта лауазымды тұлғалардан сұраныс қатан болмақ. Необходимо вот областным управлением четко мониторить. Я уже в отношении двух руководителей областных управлений наложил дисциплинарное взыскание из-за отсутствия координации и своевременного уведомления меня как аким области о том, что некоторые проекты не реализуется, но при этом никто об этом не говорит. И своевременно. Это касается 12 объектов сельского здравоохранения, которые даже не начали реализовываться. Мы об этом узнаем, что в июне месяце. Ал Қазақстанның өзге өңірлерінде көрініс тапқан шегіртке қаупы бізге төніп тұрған жоқ. Дегенмен зиянкестер мүлдем кездеспеген деп айтуға келмейді. Тіпті келер жылы жағдай қиындайды деген болжамдар да айтылды. Жақында итальяндық прус жәндіктері Баян жерінде байқалған. Шарбақты, Тереңкөл аудандарында үйірлі емес шегірткелердің түрлері кездесуде. Экономикалық зиян көрсеткішіне жетпейді. Қауіпті итальяндық прус түрлері кездеспеген. Тек Баянауылда ғана олардың жұмыртқалары табылып, жедел түрде 2,5 мың гектардан астам аумақта улау жүргізілді. Қауіп жоқ. Шегірткелердің жаппай таралуы келер жылы болады деген болжамдар белгілі. Сондықтан үйірлі түрлері биыл жоқ болса да, келер жылы шығуы мүмкін. Алдын алуды күшейту керек. Шегірткенің таралу қаупын алдын алу үшін улау жұмыстары ерекше назарда. Айту керек, биыл үйірлік емес шегірткелер, яғни саяқ шегіртке, атбасарлық шегірткелер бойынша өндеуге біздің облыстан 14 миллион 700 мың теңге бөлінген. Айтмұхамбет Айғожа, Дархан Бекешев, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Павлодарская ауылының әкімі маған қол жұмсады деп айыптаған танысымен табысты. Естеріңізге салайық, 62 жасар ер адам дәретханада болған кикілжін үшін полицияға шағым түсірген. Айтуған Бекмұхамбетов Сырым Рушановтың бірнеше рет соққы жасағанына айтып сендірген еді. Жапа шегуші бірден арыз жазбаған. Кейін балалары қоймаған соң тәртіп сақшыларына жүгініпті. Бұдан бұрын екі тарап әкімшілік сотта кездескен болатын, сол жерде кикілжіннің бір ай бұрын орналғаны анықталды. Жапа шегушінің сөзіне қарағанда қаладағы дәмханалардың бірінде Сырым Рушанов оған жұдырық ала жүгірген, және оның себебін де түсіндірмепті. Жуықта ғана Павлодарская ауылының әкімі тыңдауларға бақылау камерасынан бейнелерді көрсетуді және куәгерлердің келуін сұраған, алайда бүгін оның қажеті болмады. Қос тарап ымыраға келді. Арыз беруші талаптарының бірі бойынша, мен бұқаралық ақпарат құралдары алдында жария түрде кешірім сұрауым керек. Сондықтан сот залында камера алдында кешірім сұрадым. Айта кетейін, ол менен ешқандай материалдық та, моральдық та шығын талап еткен жоқ. Ол үшін мен оған алғыс білдіргім келеді. Мен қандай көмек сұраса да бас тартпайтынымды баса айтқым келеді.
себя посчитал самодостаточным. Судья әкімшілік өндірісті тоқтату бойынша қаулық шығарды. Жапа шегушіге ымыраға келгендіктен енді істі қайта жуға болмайтынын түсіндірді. Айта кету керек, келісімнің толық тізімін оқыған жоқ, ол мәселені жабық есік артында талқылады. Роза Жомартқызы, Артем Клеев, Асанәлі Ахметжан, Ербис телекомпаниясы. Ербис телеарнасының ресми парақшасына жазылған оқырмандар күн сайын белгілі бір тақырып бойынша өз ойларын жазуға мүмкіндік алады. Бүгін көп қабатты үйлердің кіре берісінде тұрған контейнерлер қаншалықты кедергі келтіретіндігі туралы пікір қалдырды. Ең қызықты дегендерін әлеуметтік желі жаңалықтарында айтамыз. Қоқыста сайтын бақтардың дәл подъездің алдында тұрғаны қаншалықты ыңғайлы. Біреулер олардың ешқандай кедергісі жоқ десе, екіншілер жалпы қалдықтарды лақтыратын орындар мүлдем бөлек, алыстыру керек деген ойда. Сізде парақшаға жазылып, осындай өзекті тақырыптарды талқылай аласыз, ол үшін бізге жазып қойсаңыз жеткілікті. Қиын болды. Осы бақтар алып тастауға болмайды, ал иісімен таңертеңгі салдыргүлдер шаршатты. Маған салса көшенің басқа шетіне апарып қойғызар едім. Тұрғындар көнбейді. Ыңғайлы емес пе? Үйден шықтың, қоқыс тастадың, ары қарай кеттің. Ол оң қабатты үйлердің мәселесі ғой, қоқыс құбырларын жауып тастап, өздеріне жұмыс жасап алған. Қала күні Павлодарда қоғамдық көліктер әдеттегі кестеден ұзағырақ жүреді. Бүгін әкімдіктегілер осылай деп мәлімдеді. Шілденің 22-сі жағалаудағы басты сахнада қазақстандық жұлдыздар өнер көрсетеді. Олар Луина, Лили және Ринго тобы. Оған қоса жергілікті әнші Серік Мұсалимов ән шырқайды. Мерекелік шара кешкі 10:30-ға дейін созылуы мүмкін деген болжам бар. Сондықтан автобустар сол күні 23:30-ға дейін бағыт бойынша қатынайды. Сенің күнің айдары Ербес телеарнасының парақшасында құттықтау алаңы. Өзіңіздің жақындарыңызды, туысыңызды, досыңызбен танысыңызды айтулы күнмен атап өтіп, тілегіңізді жаза алатын мүмкіндік. Ал оны 100 мыңнан астам жазылушы оқып көретінін ұмытпаңыздар. Кариковка ауылындағы көл неге саяздануда? Тілшіміз жауапты министрмен бірге барып, мәселенің қырсырын анықтады. Ол туралы шағын жарнамадан кейін. Жаңа піскен бәліштердің хош иісі бала кезден бәріміздің есімізде. Пироговая лавка сізді сол сиқырлы тәтті сәтке апарады. Бәліштердің иісі қандай? Әже алақанының жылуы, ананың қамқорлығы, үйдегі жайлылық пен мейірімділік. Бұл жай ғана наубай ғана емес, әрқашан ыстық және жаңа пештен шығарылған тәтті ғажайып тоқаштарып сіретін орын. Оның дәмін ұмыту мүмкін емес. Ыстық үлгі деген үгінді, тәбет ашатын қызылғыртысы және көптеген қоспалар. Өте дәмді. Бәліштерді өзіңізде алып кете аласыз. Немесе үйге тапсырыс беру арқылы жеткізуге болады. 8-708-504-0169. Пироговая лавка. Үлкен махаббатпен пісірілген. Павлодар, естіледі ме? Қалада алғаш рет космограф көрмесі. Балалар мен ересектерге арналған заманауи технологиялар, ғарыштық аттракциондар, виртуалды шындық, гравитация сынағы, VR квесттері, Tesla шоулары, шеберлік сабақтары және тағы да басқа. Попкорн қосылған кино билетінің бағасына ғарышқа ұшыңыз. Космограф 15 шілде мен 20 тамыз аралығында жаңа ЦУМ-да орталық әмбебап дүкен. Кариковка ауылының маңындағы көлдің жағдайы Павлодар облысын ғана емес, бүкіл Қазақстанның тұрғындарын алаңдатты. Бұл еліміздегі бірегей су қоймасы. Бірнеше жыл бұрын мұнда фотосессиялар ұйымдастырылып, клиптер түсірілді. Бүгінде әсем жер іс жүзінде кеуіп қалған. Осы жерге экология және табиғи ресурстар министрі бастаған арнайы комиссия келген болатын. Көлдің ауданы 11 мың шаршы гектар. Экологиялық реттеу және бақылау комитеті төрағасы орынбасарының айтуынша, су қоймасын ерекше қорғауға ала алмайды. Жоба бойынша ол жер қойнауын пайдалануға, тұз өндіруге арналған. 2019 жылы мұнда зерттеу жұмыстары жүргізілді және артемия шаян тәрізділерін өсіруге келмейді. Көлдің болашағы жоқ деп танылды. 2020 жылы көл жер қойнауын пайдалануға, яғни тұз өндіруге, мультисервис компаниясына 2027 жылға дейін берілді. Тоннаның белгілі бір көлемі бар.
Мында тәуелсіз экологтар Павлодар облысының құзыретті ведомстволарының өкілдері жиналды. Айта кетейік, су айдынында 5 жылдан бері мердігер тұз өндіру жобасын жүзеге асырып келеді. Жер қойнауын пайдаланушылардың айтуынша, бұл экологиялық жағдайға еш әсер етпейді. Шындығында бұл жағда ешқандай әсер етпейді, өткені көлемдер өте аз. Павлодарда фотограф Багаевтың мұражайы бар. Онда 120 жыл бұрынғы фотосурет қойылған. Бұл көлде су мүлдем болмаған. 120 жыл бұрын тұздың монолитті қабаты жабылған. Бәрі өзгереді. Бұл табиғи құбылыс. Өткен жылы мұнда 6000 тонна тұз өндірілді. Негізгі тұтынушылар химиялық өндіріс пен коммуналдық қызметтер. Айта кету керек, Қазақстан нарығында 1 тонна тұз 20-дан 25 мың теңгеге дейін тұрады. Сонымен қатар мамандардың айтуынша, табиғи құбылыстарға атап айтқанда, аптап ыстыққа байланысты су қоймасы таязданған. Жауын-шашын мен қарлы қыста бәрі қалпына келуі керек. Альфия Омарова, Азамат Айтхалин, Дамир Ишанов, Ирбис телекомпаниясы. Қазақстандықтар қолма-қол төлемге қарағанда онлайн сауда жүргізуді және картамен өтемақы енгізуді жөн көреді. Бұған көрсеткіштер дәлел. Бүгін бизнес жаңалықтарында Дархан Бекешев баяндайды. Сөз өзінде әріптес. Рахмет, әріптес. Кеш жарық. Өңірлерде қолма-қол төлемсіз карта немесе ақша аударым арқылы сауда-саттық жүргізу көрсеткіші 70%-дан 91%-ға дейін жетеді. Бұл туралы Финпром порталы сарапшылар мәлімдеді. Алматы қаласы тұрғындарының 91,2%-ы онлайн төлем жасайды. Бұл елдегі ең жоғары көрсеткіш. Біздің Павлодар облысындағы халықтың 74,1%-ы картамен болмаса аударым арқылы төлем жасайды екен. 12 месяцев Павлодар құрылыс дүкенінде 50 мың теңге үшін баспана атты ауқымды акция өтеді. 6 миллион бонус, 6 қала, 6 пәтер науқанға қатысып, бағыңызды сынау үшін 50 мың теңгеден астам тауарларды сатып алуға жет. Купон бірден сол соммаға сәйкес дүкен кассасында беріледі. Бұл ретте чектерді жинау арқылы қажетті соманы есептеу деген жоқ. Толық ақпаратты келесі телефондар арқылы білуге болады. 60-007 немесе 12MVPVL Instagram аккаунтында. Ал мега сауда үйінде жаңа жиһаздар түсімі сұрыпталымды Райтон фирмасының сәнді әрі сапалы өнімдері бар. Төсек орын матрастарына 30-50%-ға дейін жеңілдіктер бар. Толығырақ сауда үйінің кеңесшілері түсіндіреді. Келіп таңдауларыңызды жасаңыздар, мега Назарбаев даңғылы мен Торговой көшесінің қиылысында орналасқан трамвай депосы аялдамасы қасында. Ал Торговая 2 бөлшек 4 мекен жайы бойынша 1150 шаршы метрлік ғимарат жалға ұсынылуда. Жылу, жарық, күзет ыңғайлы кіребер шолдары барлығы ескерілген. Әр шаршы метрі 1500 теңгеден. Сонымен қатар 20 және 27 шаршы метрлік тағы 2 кеңсе бөлмесі де жалға берілуде. Шаршы метр үшін 1700 теңге. Егер ұсыныстар қызық болса, келесі телефондарға хабарласыңыздар. Ральф Рингер Еуропалық салонында аяқ киімдердің жаңа түсімі. Еуропалық өндіруші жоғары технологиялық табандарға ерекше мән беріп, тұрақты жайлылықты қамтамасыз етуге назар салады. Егер жаяу жүруді ұнатсаңыздар, Ральф Рингер аяқ киімдері сіздерге арналған. Осы күні жазғы аяқ киімдердің барлығына 20% жеңілдіктер бар, тек қана қолма-қол төлем негізінде. Тиімді таңдау жасаңыздар, Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан 221-ші бутик Артур 2-де, 356-ші бутик және ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар, Ақсу қаласындағы Агидель сауда үйіндегі 22-ші бутик бар. Соңында валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 446 теңге, евро 499 теңгеден ал рубль 5 теңгеден сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Гагарин көшесінің тұрғындары аулада балалар алаңын орнатуды сұрайды. Адамдар 10 жыл бойы пектен кіші формаларды талап етуде. Шенініктер мен Алпауыттың айтуынша, ол жердің астында су құбыры бар. Мәселенің мән-жайы алдағы сюжетте. Бүгінде Гагарин көшесіндегі нөмірі 81-ші үйдің ауласында ескі темір құрылымдар орналасқан. Жарты ғасырға жуық мұнда балалар алаңы жаңартылмады. 2021 жылы халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында абаттандыруға өтініш берген. Жоба мақұлданды, бірақ коммуналшылар жұмысқа кірісуге асықпауда. Рядом дома. Үйдің қасында балалар ойнайтын алан жоқ. Мұнда көпсеген сәбилер тұрады. Неге олар үшін ешқандай жағдай жасалмаған? Николай Баймухамбетов көктемде тұрғыны коммуналдық шаруашылығы бөліміне жүгінген. Оған коммуналшылар жер астында коммуникация бар деп жауап берді. Мұнда Алпауыт мамандары келіп, құбыр қайда жатқанын көрсетті.
Я предложил тогда альтернативный вариант. Мен оларға бұл жерді тегістеп, алаңға қажетті орын дайындауды сұндым. Олар жай жерге сол формаларды қоя алады ғой. Кем дегенде балалар әткеншектерін немесе жаттығу құралдарын. Бүгін алпауыт тұжырымдамасын әкімдіктер растады. Балалар алаңын орнататын жер жоқ. 10 кіреберісі бар көп қабатты да, 100-ге жуық отбасы тұрады. Адамдар шенеуніктерден ауланы абаттандырудың басқа да жолдарын қарастыруды сұрайды. Айтмұхамбет Айғожа, Станислав Кекин, Дербес телекомпаниясы. Кешкі және түнгі уақыттағы қараңғы трасса көлік жүргізушілерінің ашуын тудыруда. Тұрғындардың айтуынша бағаналар тұр, жарық жоқ. Адамдар осыған назар аударуды сұрап, біздің редакцияға шағым айтқан бейнелерін жіберген. Мәселенің анық қанығы мобильді қосымша айдарында. Мобильді қосымшаның демеушісі солнечный Алтай майы. Табиғилық пен жоғары сапаны бағалайтындардың таңдауы. Трасса Кенжеколь, Павлодар. Ни один фонарь не горит. Этот бардак по улице Малой Сары Батыра 7 нам всем надоел. Вот. Несмотря на наше решение КСК, вопрос так и остается открытый. Вот. Ремонт тепловые сети сделали, подрядчики уехали. Грязь навели, и все, и больше ничего нету. Весь этот бардак, вот, надо бы кому-то убрать. Улица Астаны, рядом с музеем, березки высохли, померли. Вот эти вот уже начинают, надо бы выяснить почему. Но на мой взгляд, мне кажется, из-за того, что их заковали в камень, им влаги мало поступает, поэтому целесообразно было бы немножко их расковать, хотя бы на оставшихся живых. И, возможно, они сохранятся. Ну, а вот эти уже все, эти под снос, как говорится. Обратите внимание, власти города. Вот Зеленстрой, ни одной автобуса нету, ни с этой стороны. И двойка к нам не заезжает, пятерка тоже уехала вообще. Вот как добираться на работу? Идешь, да, ТП теперь не знаешь, прям заколебали уже, блин. Никто не обращается внимания к этому, дорога нормальная. Алтайда жарқыраған күн астында сап-сары күн бағыстар өседі деседі. Нәтижесінде ең жақсы күн бағыс майы шығарылады. Солнечный Алтай – сапасымен таң қалдыратын күн бағыс майы. Ол табиғи, рафинатталған, иісі жоқ. Ал әзірлегенде түтіндемейді. Біздің солнечный Алтай күн бағыс майы сан алуан таған дайындауға арналған. Қуыру, пісіру, консервілеу және тұздықтар. Алтын түсті Алтай алқаптарынан сіздің дастарханыңызға. Солнечный Алтай. Жоғары сапа мен табиғилықты бағалайтындардың таңдауы. Шілденің 20-сы күні су алпауыты жаңа желіге қосылу шарасын орындайды. Осыған байланысты 12 нысан уақытша тіршілік нәрінсіз қалады. Нақты мекен жайлары дәстүрлі айдарымызда. Электр алпауытының жоспарлы жұмыстар кестесіне сәйкес жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Естай 83 мекен жайындағы көп қабатты уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 17:00-ге дейін өтеді. Ал су алпауытының ақпаратына сәйкес, шілденің 20-сы күні мердігер қайта құрылған магистральге қосылу шарасын орындайды. Сол себепті торайғырып 77, 75, 73, 75 бөлшек 1, едіге бей 75, 78, 76 бөлшек 1, Мәшкір Жүсіп 4, және академик Бектуров 21, 19, 17 мекен жайлары таңғы 9-дан кешкі 19:00-ге дейін тіршілік нәрінсіз қалады. Шілденің 21-і Баянтау кешенінде таңертең сағат 10-нан бастап қайырымдылық турнирі өтеді. Барлық жиналған қаражатты 11 жасар Санжардың еміне аудармақ. Қазір жас чемпионы бас миының қатерлі ісігімен күресуде. Тұтас бір әулет жомарт жандардың қолдауына мұқтаж.
Санжарға қорқынышты диагнозды 2 апта бұрын қойған оған дейін 11 жасар спортшы футбол мен самбодан бірнеше турнир жеңімпазы атанды. Алайда қазір қауіпті диагнозбен күресуге мәжбүр. Бапкерлер мен спортшы достар да сырт қалмай шілденің 21-і Баянтау кешенінде қайырымдылық турнирін ұйымдастыруда. Все полученные деньги мы... Барлық түскен ақшаны біз Санжарға аударамыз деп шештік. Шілденің 21-і, 2009-2011 және 2013 жылы туған балалар арасында самбодан жарыс өтеді. Барлық қайырымды жандарды шараға шақырамыз. Жомарттық жасау қанымызда бар ғой. Жарысқа кез келген спортшы қатысалат, ал баланың тәтесі мемлекеттік органдардан осындай сынаққа талып болған балалардың ата-аналарына көмек беретін бір тұтас жүйе құруды сұрайды. Я сейчас даже не говорю о... Мен қазір қаржылай көмек жайлы айтып отырған жоқпын. Мен ақпаратты қолдаудың жоқтығына назар аударғым келеді. Санжарды ауруханадан шығарған соң бірде бір телефон шалып, жағдайын сұраған адам болмады. Жайғана диагнозын қойып, ата-анасының қолына ұстатып, түк айтпастан шығарып салды. Білім беру басқармасынан да, басқа да бір бөлімдерден де хабарласқан адам болмады. Ата-аналары шарқырып, өздері клиникалар мен мамандарды іздеп жатыр. Дәл солай белгілі бір мекеме құруға болады ғой. Нақты қайда, қандай мамандар, қандай диагноз бойынша жұмыс жасайтынын көрсетеді. Етіп нақтылап беретін. Себебі мұндайды әр сағат маңызды, ал біз оны тек білікті маман іздеумен өткізіп жатырмыз. Қазір экранда Санжардың анасының банк реквизиттерін көріп отырсыздар. Отбасы жерлестерінің көмегіне үміт артады және шілденің 21-і Баянтау спорт кешеніне шақырады. Роза Жомартқызы, Артем Буланов, Асанәлі Ахметжан, Ербес телекомпаниясы. Аналар кеңесінің мүшелері 55-12 әскери бөлімінде жас сарбаздармен жүздесті. Кездесуінің ұйымдастырушылары қоғамдық келісім мен Павлодар ауданының аналар кеңесі. Ақ жаулықты асыл жандар жылы лебіздері мен қолдауларын білдіріп, жастарға сәттілік тіледі. Әріптесім жалғастырады. Бұл шара дәстүрге айналған Нұрана қоғамдық бірлестігінің мүшелері Павлодар ауданының ақ жаулықты аналары тұрақты түрде жас әскерилермен кездесіп, олармен тілдесіп, әңгіме өрбітіп, аналық мейірімін көрсетеді. Бұл жақындарынан жырақта жүрген жігіттер үшін әсерлі әрі толқынысты сәт. Енді біздің мақсатымыз, олар өздері келді, әскерде жүр, енді оларды ойлайтын адамдар бар деп, ақ жаулықты аналар бар деп келіп, бауырсағымызды, тәттілерімізді әкеп, оларға енді сағынып жүрген шығар деп қазақтың өзіміздің ұлттық бауырсағымызды. Ол кісілер қазір аналық өздерінің кеңестерін беріп, және қандай облысқа келдіңдер, осы жердің, осы жерден біздің байтқанда батырлар да шыққан, ақындар да шыққан да, сондықтан сол осы өлкемен таныстырып өтеді. Кездесу барысында аналар жас сарбаздарға бата мен ізгі ниеттерін білдірді. Жігіттер тәттілер мен 21 килограмм ыстық бауырсақтан ауыз деді. 55-12 әскери бөлімінде ерқанат аяп берген отан алдындағы борышын өтеуде. Алматы қаласынан келген жас сарбаз осы уақыт аралығында өзіне жаңа достар тапқанын атап өтті. Өзім тез табылып кеттім. Бір аптаның ішінде уже барлығымен жақсы сөйлесіп, жақсы араласып уже бір отбасы сияқты болып кеттік. Ал басында ойлаған едім, мені кішкене қиын болады деп, бірақ барлығы жақсы. 55-12 әскери бөлімі құрамына жаңадан 180 сарбаз қабылданған. Олар Талдықорған, Алматы, Астана, Өскемен, Семей қалаларынан келген. Альфия Омарова, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Туған қаланың тыныс тіршілігіне араласып, оның өсіп өнуіне үлес қосу кез келген адамның қолынан келмейді. Павлодардың туған күніне орай Ербес телеарнасы осындай азаматтармен сырласып, олардың өскен жерге деген махаббаты мен сезімін білу мақсатында арнайы айдарды қолға алды. Бүгінгі біздің кейіпкер Олжас Умаров, ол шағын шақырда ұстаздық қызметте, көптеген жас таланттарды тәрбиелеген жан. Павлодар облысында дүниеге келдім, жоғары оқу орнында осы қаладан тамамдадым, дейді Олжас. 2005 жылы ата-анасымен Ертістің бойындағы көркем қалаға көшіп келген азамат, Павлодармен көптеген ыстық естеліктері мен маңызды сәттері байланысты екенін жеткізді. Алғашқы естелік мектеп қабырғасынан бастау алған, дейді. Мен шахматтан жарысқа келген кезде бұл қала маған үлкен болып көрінді. Себебі ауылдан келіп қайда бара жатқанымды нақты білмедім. Трамвайға отырып мүлдем басқа жаққа кетіп қалдым. Осылайша қаламен таныстым. Тұрғындар маған жол сілтеп, көмек қолын созды. Мен үшін Павлодар қаласы ең мейірімді жандардың мекені. Әрдайым солай болып қала бермек. Оған басымнан өткен осы оқиға дәлел.
Білім беру мекемесінде жұмыс істеп жүргенде әскерге шақыртылған. Бүгінде нөмірі 29-шы мектепте 8 жылдан бері ұстаздық қызметте. Дегенмен біраз уақыт бойы өзімді осы салада көрмедім дейді. Ал қазір өнерлі жігіт сахнаның төрінде болмаса да білім ордасында шәкірт тәрбиелеп отыр. Олжастың айтуынша бұл мамандықтың беделі зор. Жас ұрпақтың тұлға болып қалыптасуына қосар үлесі де айтарлықтай үлкен. Так как я учитель. Мен музыка пәнінің мұғалімі ретінде қаламыздың орталық жағалауында фортепиано аспабын қойғанына өз басым қатты қуандым. Жас ұрпақта ересектер де музыканы жақсы көреді. Бұл мен үшін өте маңызды. Қазіргі таңда мектеп оқушылары мен жас ұстаздар кәсіп одағында сыйлы азамат. Музыка пәнінің мұғалімі пианино аспабында ойнап әнді айтады. Тіпті Павлодар қаласында түсірілген алғашқы экшн жанрындағы фильмде қосалқы рөлді сомдаған. Бұны да бүгінгі кейіпкеріміз зор мақтанышпен атап өтті. Бастысы Павлодар оның сүйікті қаласы екенін жеткізді. Альфия Омарова, Дамир Ишанов, Ирбис телекомпаниясы. Павлодарлық асық ату шеберлері ел кубогынан қола медальмен оралды. Үшінші орын үшін біздің зияткерлерге 750 000 теңгелік сертификат табысталды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Ақсу футбол клубының қосалқы құрамасы рейсеппен жеңіске жетті. Команда Петропавл қаласында жерлікті қызылжармен кездесіп. Жерлестеріміз жауапсыз 3 доп соқты. Мұндай нәтиже Қазақстан чемпионатының 11-ші турында орын алды. 6-шы минутта павлодарлық футбол мектебінің түлегі Максим Онищенко алыстан соққы жасады. Кейін қызылжардың екі ойыншысы дөрекілік үшін алаңнан қолды. Ақсудың қорғаушысы Алмас Абдуалиевке де ойынды трибунадан бақылауға тура келді. Абырой болғанда Ақсудың қорғаныс шебі соңғы минутқа дейін шыдады. У нас на каждую игру настрой боевой. Әрбір ойынға тыңғылықты дайындалып, тек жеңіс үшін ойнауға бар күшімізді жұмсаймыз. Қарсылас мықты ойнады, бірақ біз жеңіске жеттік. Ойынның 87-ші минутында Александр Бавкон Ақсудың басымдылығын ұлғайтты, ал қосымша минутта Замир Нұрғалиев таблодағы сандарды 3-0-ге дейін жеткізді. Қазір команда біртіндеп қауіпті аймақтан шығуда. Ақсу аяқтопшыларының жаңа буыны 2007 жылғы өрендер Қазақстан чемпионатының 4-ші турын аяқтады. Қазір сарапшылар аталмыш жас аралығына жоғары бағаларын беруде. Алғашқы матчта Ақсу Ақжайық ұжымын оңай жең алды. Қорытынды есеп 4-1. Бұл ретте Стеблюков, Волочаев, Лим және Төлеген голмен көзге түсті. Кейін Ақсу қайраттан 7 доп өткізіп алды. Аталмыш ойын жергілікті аяқдопшылар үшін қиынға соқты. Қорытынды матчта Тұранмен тең түсті. Таблода 2-2. Стеблюков қайтадан дубль автор атанды. Жеңіс, жеңіліс және тең ойын Ақсудың жас аяқдопшылар осындай нәтиже көрсетті. Енді Ертіс өңірінің жастары келесі турға дайындалады. Жағажай футболынан Қазақстан кубогы мен суперкубогы ойындары Павлодарда өтеді деп күтіледі. Бірақ өткен жылғы тәжірибені ескерсе, барлығы бір сәтте өзгеріп, әдеттегідей Қонаев қаласына ауысуы әбден мүмкін. Қайткенмен біздің чемпиондар Арман клубы орталық жағажайда дайындықтарын тоқтатқан емес. Арман жағажай футбол клубы жыл сайын бұл уақытта Евролигаға Қазақстан ұлттық құрамасы сапында қатысып жататын еді. Биыл жігіттерді байрақты додаға жібермеді. Қаражат жоқ, сондықтан бас назар отандық чемпионатқа шоғырланған. Ойыншылар жаттығуларда жаңа айла тәсілдерді меңгеріп, аяқ топшыларды да қосып алған. Заман орнында тұрмайды, сондықтан шеберлікті шыңдау керек дейді. Мысалы, бразилиялық стильмен біздің жігіттерді таңғалдыра алмайсыздар. Ребята бьют. Біздің жігіттер бразилиялық ойыншылардың стилін меңгеріп, осы күні шалқайып құлап, соққы жасауды үйреніп алған. Ойындарда мұны жақсы көрсетуде, тактика болсын, техника болсын, жеңіске жетуде маңызды. Жағажай футболын елде дамытып жатқан біздер болғандықтан, жауапкершілікті сезініп, әр жаттығуда даму үстіндеміз. Биыл еліміздің жағажай футбол жарыстары Павлодарда өтеді деген жоспар бар. Федерацияның сәйкес кестесі де бар көрінеді. Әзірге еш нақтылық жоқ. Өткен жылдары бұндай идеялар ақыры жүзеге аспай қалған еді. Қайткенмен жігіттер дайындықты жалғастыруда. Мектеп лигасы аясында финалдық кезеңге шыққан командалар анықталды. Олар келесі маусымда аймақаралық жарыста біздің облысымыздың намысын қорғайды. Тараз қаласында жауынгерлік самбодан Қазақстан чемпионатының жеңімпаздары анықталды. Павлодарлық шеберлер жүлдесіз қалмады. Толығырақ алдағы сюжетте. Рахат Жұмабеков жарыс алдында тыңғылықты дайындық жұмысын өткізді. Екі ай бойы жаттығу залынан шықпаған. Барлығы алтын медаль үшін. Павлодарлық палуаннан барлығы жүлде күткен. Алайда соңғы сәтте спортшы жарақат алып қалды.
Я провел. Мен екі жекпе-жек өткізіп, алғашқысында қарсыласымды нокаутқа жібердім. Екіншісінде бастан қатты соққы алдым. Финалдық шайқасқа шыға алмадым. Жалпы бұл спорт түрі маған ұнайды. Бапкерлермен үлкен жұмыс жасадық. Жарақат алмаса, Рахаттың чемпион атану мүмкіндігі жоғары болды. Бұған қарамастан ол маусымның беделді додасынан медальмен оралды. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнай ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Күннің басты ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа. Жақсы күндерде, жол қанша.